Егемендік және елбасы. Нұрсұлтан қаласында осындай атаумен тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған фотокөрме ашылды. Оған белгілі фотожурналистердің түсірген егемендіктің алғашқы жылдарынан бастап, бүгінге дейінгі кезеңді қамтыған фотосуреттер қойылған. Тәуелсіздік жылдары ел тарихына жазылған айтулы оқиғалар мен айшықты сәттер, елбасы қызметінің маңызды мезеттері де объективкеленген. Сондай-ақ шара аясында ел және елбасы деп аталатын кітаптың тұсаукесері өтті. 4 бөлімнен тұратын жинаққа егемен Қазақстан газетінде жарияланған елбасының тұлғалық қырлары мен тәуелсіздік тарихынан сыр шертетін мақалалар топтастырылған. Егемен Қазақстан газеті осы тәуелсіздігіміздің ең алғашқы шежірелерінің бірі. Соның бір көрінісі сол Егемен Қазақстанға кезінде шыққан жарияланған егемендік туралы, тәуелсіздік туралы жарияланымдардың бір тобын топтап, тікелей ел және елбасының еңбегін көрсететін өте құнды мақалалар шыққан екен. Қалай болды, не болды, соның бәрі дерек көзіменен жазылған дүние.